Қышқылдар молекулаларында бір немесе бірнеше сутек атомдары мен қышқыл қалдықтары бар күрделі заттар. Қышқылдар молекуладағы оттегіге байланысты оттекті және оттексіз болып жүктеледі. Мысалы, оттекті қышқылдарға күкірт қышқылы жатады. H2SO4, азот қышқылы, HNO3 және басқалары. Оттексіз қышқылдарға хлор сутек немесе тұз қышқылы, H-хлор, күкірт сутек қышқылы, H2S және басқалары жатады. Қышқылдар сонымен қатар сутек атомдарының санына қарай жіктеледі. Олар бір негізді, екі негізді, үш негізді болып жіктеледі. Қышқылдардың жалпы ортақ қасиеттері, олар қышқылдық дәмі болады. Индикаторларын түсін өзгертеді. Күкірт қышқылы тұздарды кептіру үшін, аккумулятор қышқылын дайындау, басқа қышқылдар өндірісі, тыңайтқыштар, бояғыштар, дәрі-дәрмектер, мұнай өнімдерін тазалауда қолданылады. Тұз қышқылы тұздар, бояулар, жоғары молекулалық қосылыстар, дәрі-дәрмектер өндіру үшін қолданылады. Азот қышқылы бояғыштар, тыңайтқыштар, жарылғыш заттар өндіру үшін қолданылады. Фосфор қышқылы жуғыш заттар, тыңайтқыштар өндіруде, стоматологияда тістерді тазалауда қолданылады. Кейбір қышқылдар медицинада қолданылады. Мысалы, бор қышқылы антисептикалық қасиетке ие. Ол бор жақпа майын дайындауда қолданылады. Лимон және сірке қышқылдары тамақ өнеркәсібінде және күнделікті өмірде кеңінен қолданылады. Қышқылдармен жұмыс істеу кезіндегі жұмыс істеу ережелері. Қышқылдармен жұмыс кезінде арнайы қорғаныс құралдарын кию керек. Халаттар, қолғаптар, көзілдіріктер. Өйткені қышқылдар теріні және тіндерді бұзады. Қышқылдармен өте мұқият жұмыс істеу керек. Қышқылдарды сұйылту кезінде оларды суға сыздықтатып, құйып, шыны таяқшамен араластырылған кезде абай болу керек. Теріге немесе киімге тиген кезде қышқылды сода ерітіндісімен бейтараптандыру керек. Содан кейін сумен жуу керек.